Армысыздар, құрметті көрермен, тікелей эфирде хабар арнасының жаңалықтары сіздермен Сағыныш Әбікей және сурдо аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік екі тарапқа да тиімді бағдарлама. Дәл қазір осы жобаның механизмдерін оңтайландыру жайы тақырыбында сенатта дөңгелек үстел өтіп жатыр. Жоғары палатадағы жиыннан әріптесім Риат Шони тікелей байланысқа шығып ақпаратпен бөлісуге дайын тұр. Риат, қайырлы күн. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында елде қандай жобалар іске асып жатыр? Рахмет, Сағыныш. Я мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында елде бірқатар ауқымда жобалар жүзеге асырылып жатыр. Ол жайында жаңа ғана депутаттар алдында бірнеше ведомство өкілдері баяндама жасады. Солардың негізгілерін атап өтейін. Мәселен, елбасы тапсырмасына сай тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы нысандарын сенімді басқару қолына беру қажет. Мұны іске асыру үшін жол картасы әзірленген. Оның аясында 30 жоба мемлекеттік жекеменшік әріптестік шеңберінде жүзеге асырылмақ. Бұдан бөлек тас жолдардың да құрылысы жүріп жатыр. Сөзіме бір дәлел: Қазақстан-Қытай шекарасында салынып жатқан Нұр жолы кеден бекеті де мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясындағы жоба. Құны 98,3 миллиард теңге. Тағы денсаулық сақтау саласында да жобалар қолға алыныпты. Қазір 140-ына басымдық берілген. Жалпылай алғанда, әр сала бойынша елімізде мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылу керек 194 келісім шарт жасалынған. Бұл дегеніміз сомасы 401,6 миллиард теңгеге жететін 200 жоба. Елбасының Қазақстан халқына арнаған жолдау аясында мемлекеттік жекеменшік әріптестікті одан әрі дамыту мақсатында да ілкімді істер атқарылған. Мысалы, әр өңірде орталықтар ашылған, жеке қаржылық инвестиция пайда болды. Тағы жобаларды әзірлеу мен жоспарлау үрдісі оңтайландырылған. Бұрындары келісім шарт жасалған қанға дейін жобаны әзірлеу 5 кезеңнен өтсе, қазір ол 3-ге дейін қысқарды. Нәтижесінде жобаның сараптамасы мен келісу мерзімі 7 айдан 3 айға дейін азайды. Әзірге менде бар ақпарат осы. Сағыныш, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Риат, ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Солтүстік Қазақстан облысында Артемия Асалина жәндігін өңдейтін зауыттың құрылысы басталды. Өндіріс ошағын жергілікті кәсіпкерлердің бірі өз қаражатына тұрғызып жатыр. Жоба құны 1 миллиард теңге. Бүгінде елімізде шаян тұқымдас жәндіктерді терең өңдейтін мұндай кешен мүлдем жоқ. Сәтін салса, кәсіпорын жыл соңына дейін іске қосылады. Дайын өнім аспан асты еліне экспортталмақ, сұраныс та жоғары. Өйткені ол негізінен косметика және фармацевтика саласында кеңінен қолданылады. Жалпы солтүстік Қазақстан облысында бұл жәндіктер мекендейтін 7 арнайы тұзды көл бар. Олардың барлығы бүгінде жалға берілген. Планируется поставить 3 линии, значит. Мұнда 3 желі іске қосылады. Яғни Артемия Салина жәндігін жуамыз, кептіреміз, тіпті тұздаймыз. Жылына 8000 тонна өнім өңдеу жоспарымызда бар. Ал шикізатты көрші облыстардан бөлек Ресейден де қабылдайтын боламыз. Сәтін салса 60-қа тарта азамат жаңа зауытта еңбекпен қамтылмақ. Атырау облысында Каспий теңізінің жағасынан мектеп оқушыларына арналған оқу сауықтыру орталығы салынатын болды. Бұл мұнайлы өңірде алғашқы емдеу сауықтыру орны болмақ. Онда бір кезекте 500 балаға дейін демала алады. Жас ұрпақтың жан-жақты дамуы үшін орталықта барлық жағдай қарастырылған. Атап айтқанда, спорт түрлеріне арналған жаттығу алаңдары, кинозал, түрлі шығармашылық үйірмелері жұмыс істейді. Бұл тек қана бұрынғыдай лагер болып, бір сменде бір жақты тек қана жаз уақыттарында пайдаланбайды. Бұл бағана жыл бойына пайдаланатын лагер болады. Тек қана балдар емес, оның аржағында спорттық командалар өзінің оқу жаттығуларында жүргізуге қол тигізеді. Бағанағы айтылып отырған 500 орындық лагер 13 гектар жерді көлемін алады. Жамбыл облысында 264 шетел азаматы заңсыз жүрген. Оларды анықтауға аймақта өткізілген мигрант жедел шарасы сеп болды. 3 күн ішінде облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері сауда орындарында, құрылыс алаңдарында, қоғамдық көліктер мен тамақтану нысандарында тексерістер жүргізді. Мәселен, Жуалы ауданында 29 Өзбекстан азаматы мектеп құрылысында заңсыз жұмыс істеп жүрген жерінен ұсталды. Заңда көзделген рұқсат қағазды алмай жұмысқа тарту, бұл біздің азаматтардың өзіне де жауапкершілік, яғни айыппұл салынады. Онымен қоса мемлекет аралық іздеуде жүрген шетелдің азаматы қазіргі уақытта тағы да осы жедел атқару іс-шарасының аясында ұсталып, қазір қамауға алынды, тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр.
Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тәуелсіздік дәуірі атты кітабы ел дамуының тарихын зерделеген құнды туынды. Оны тәуелсіздіктің шежіресі деуге болады. Талдықорғандағы дөңгелек үстелге жиналған қоғам белсенділері мен әдебиетшілер өз ойларын осылай түйіндеді. Олардың пікірінше тәуелсіздік дәуірі Қазақстанның қазіргі дамуы жайында толық мағлұмат береді. Оны мұқият оқыған әр кезеңнің ұрпақтары тәуелсіздіктің алғашқы 25 жылында атқарылған ғажайып істермен танысып, өздеріне үлгі өнеге алады. Бұл тек қана қысқаша хронология деп айтуға болмайды. Бұның ішінде тарихи да, әлеуметтік те, этникалық та, мәдени, құқықтық, тіпті философиялық та көзқарастардың жалпы сол саладағы сатылардың тұтас бір көрінісі деп айтуға болады. Бурабайда жас патриоттардың екінші республикалық форумы өтті. Патриотизм рухани жаңғырудың берік іргетасы тақырыбында ұйымдастырылған шараға Қазақстан жас патриоттар академиясының мүшелері қатысты. Олар бір жыл бойғы жұмыстарын қорытындылап, алдағы жоспарларын пысықтады. Жиында өзінің іскерлігімен көзге түсіп, жастарды патриоттық сезімге тәрбиелеуге белсенді атсалысқан жастар марапатталды. Сондай-ақ 30 шақты бала жас патриоттар академиясына жаңадан қабылданды. Бүгінде бұл академияның құрамында 1,5 мыңға жуық оқушы бар. Олар оқуда озат, дарынды, өнерлі және отансүйгіш өрендер. Өздерінің жан жақтылығы, өзінің мәдениеті, ел танымы, көптеген осындай шарттар бар. Сол шарттардан сүрінбей өткен балалар ғана өтіп жатты. Көп балалардан өтініш өтеді, бізде өткіміз келеді деген. Жалпы келешек жоспарымыз да бар, енді бұл іске асып кетсе, біз әр өңірде, әр облыста өзіміздің сол бір филиал ретінде бірдеңе ашсақ деген. Қазіргі колледж ұйымымен бірге жасап жатқан іс-шараларымыз өте көп. Рухани дамыту орталығы ашылды. Сол орталықта қазіргі таңда неше түрлі игі істер, конференциялар, жиналыстар өткізілуде. Мысалы, Атамекен вокалдық жарысы. Мысалы, балалар сол жаққа өзінің вокалдық қабілеттерін көрсетеді, және де отанға деген сүйіспеншілігін өлең арқылы жеткізеді. Арнамыздан алыстамаңыздар.